Арма ағайын, бүгінгі біздің сұхбатымыздың қонағы диссидент композитор Хасен Қожахмет. Біздің арнамызға жазылыңыздар, пікір білдіріп отырыңыздар. Хасен аға, сіздің бұлай алғаш қойған атыңыз, азан шақырып қойған атыңыз дейміз ба, жолды, темір жолды. Темір жолды, қалай қойды темір жолды дейсіз? Анам таңғы 4-5-терде толғақ ұстап, содан көрші әйел Матай станциясында ауруханаға апарып жатқан ғой. Ол ана темір жолдан платформасы кең Матайда. Соның ар жағында төбеде, құмды төбеде тұрады. Сол платформаларын аттап өткен кезде, өтіп бара жатқанда, мен сол темір жолға түсіп қалғам ғой. Содан ана Матайдағы ақсақалдар жиналып мені темір жолды болсын аты деп. Мен 5 қыздан кейін туғам ғой. Әкем мынау Ақсу ауданы жақта құрылыста істейді. Сталинград соғысында инвалид болып келген, 26 сом пенсия береді. $26 ғой енді ол кезде. Қазір емес. Соны жаңағы бала шағаны асырау керек. Содан анау Ақсу жақта баз салып малға, сол бригадир болып, бір бүйрегі жоқ өзінің соғыстан. Сөйтіп жүрген ғой, содан жарты айдан кейін оралып, жоқ мен түс көргем, аян алғам, Хасен деп қоям атын деп, атымды өзгертіпті. Сонымен өлемімде бар ғой. Сұрасаң шын атымды темір жолды, өйткені анам пойыз жолға туды. Ай өте іс сапардан әкем келіп, Хасен деп аянменен қайта қойды деп. Мәлім ғой, мұсылманға осына өсім, ұлдары Хазіреті Әлі, Хасан Хусейн, Әнімат Хусайын. Аттасқып шейіттермен қойған соң ба, мен дағы азабым ол жолға түстім деп. Сол ойлайым Хасан деп, Кербаланың шөлінде өлген Мұхаммедтің пайғамбардың немерелері атын қойған соң, менің де жолым сол азапта болып кетті ма. Егер темір жолды болып қала берсем, Шыңғысхан бабамыз сияқты теміршін ғой оның шын аты. Сонымен Әмір Темір бар, Барластан шыққан. Ол да біз бір руданбыз бәріміз өз. Тарақтан балы. Арғы Хундардан шығамыз. Мүмкін мен де солар сияқты темір жолды болып қалғанымда Хасен болмай. Сол атымды өзгерткен соң әкем сол Кербаланың шөлінде өлген шейіттердей азап кештім ба? 20 жастан Советтің түрмесін көріп, артынан тағы да 2 рет сотталып, саясатқа араласам. Әкеңіз Кәріпжан ақсақал Екінші дүниежүзілік соғысына қатысты, жаңа айтып отырсыз. Бұлай майдангер әкейдің ұлысыз. Әкеңіз соғыс туралы айтушы ма еді осы? Өте аз айтатын. Бір дастархан басында біреулермен кішкене шықпай отырған кезде кейде айтатын, бірақ көп айтпайтын. Жалпы әкем не ғой, Абралы ауданында, ол кезде Абралы болысы дей ма, Қарқаралы уезі деп, ол кезде Қарқаралыға қарайтын дейді. Кейін Семей Абралы деген жер қалып, кейін полигон жасады. 49 жылдан тура мен туған кезде Матайда аншақта полигон. Соң бірақ 6-7 жасында анасы қайтыс болып, Семей қаласына әкесі алып барған. Әкем сол Абралы жақта, атам Қожа Ахмет молда болған екен. Бірақ сол молдаларды қудалап еткен кезде ауылға, Семейге көшіп кеткен. Соң Әмірені мен сол Қашабаевтың туысы, Қашабайдың қарындасына туады. Менің әкем, апам ғой. Содан Семейде сол Әміренің қолында тәрбиеленген әкем. Бірге жүріп сол Алашорданың адамдарын көргенім, бәрін Қажымұқанмен бірге дос болып жүргенім, сол Әміре Исабай Зақыппен бәрін айтып отыратын. Аралдағы бас қосу дейді ғой, Аралда қымызхана бар. Соған Әміре ертіп баратын бірге. Кейде атайдап баратын мен деп сөйтетін. Бірақ дауысы әкемнің де жақсы болатын, өте өлгенше жақсы дауысы болды. Ән салатын? Ән салатын, бірақ үйде салатын көп. Концертке қатысып, бір ауылда шықпайтын. Бірақ кейін темір жолшының оқуын оқып, пойыз айдады.
пойыз айдады, сол Семей мен Ташкенттің арасына пойыз айдап, сол мына Шу станциясында шешеммен жолығып, анаммен үйленген екен 39 жылы. Бірақ анамның өзі Сарқанда туған. Енді әкем сол әміренің несін туысы болған соң, жаңағы не дауысы, не музыкаға өте құмар болатын. Ылғи ауыз жабылмайтын, жұмыс істесе де ыңылдап ән айтып жүретін, екі жиренді айтады, тағы басқа халық әндерін соғыстан үйрендім ғой мен. Анам да сол музыкаға не болатын, бейім адам болатын. Анаңыз былай поляк ұлтының өкілі, Иә. О кісі қалай келген Қазақстанға? О кісілерді 1910 жылы жер аударған. Шығыс Польша дейді, ол кезде Беларусияның батыс жағы Брест деген жер бар ғой. Сол жерден жер аударған. Семьясымен, аталарымен, әкелерімен бәрін Сарқанның жанында Черкасск дейді ғой. Соған келіпті. Содан кейін Сарқанға көшіп кепті 17-18 жылдары. Сол анам 18 жылы Сарқанда туды. Анам сол 33-34 жылдары Алматыға кеп Сарқаннан. Осында опера студиясы, опера театры құрылмақ болып жатқанда соның хорға дайындайтын несіне оқуға түскен келіп, сол жерде оққан, бірақ аяқтамай сол медицина несіне ауысып кеткен. Сол медицина қызметкері болды. Соғыс кезінде де ауылда, жаңағы Ойтоғанда Ильяс Жансүріптің ауылында тұрды. Сонда да медицина қызметкері болды. Енді әкем де, шешем де әнші болатын, көрсетқанда музыкальный. Бұлай сіз соғыстан кейінгі ұрпақсыз, бұлай қиындықтар көп болды. Осы бұлай жоқшылық адамға не үйретеді екен? Енді қайда мен сол жоқшылыққа да адам үйреніп кетеді ау деймін. Мана мысалы үйде Матайдың депосы бар, сол жақтан шылақтар түсіреді көмірдің жанған. Солардың ішінде кішкене көмір қалған, жанбаған болса, соны жинап әкеп үйге, соны жағып әйтеуір, сөйтіп әйтеуір. Кез болды. Ана столдың ортасында біз көп бала болдық, 8 бала. Бірақ ана неге ортаға қант қоймайтын. Әрқайсымызға бір-бір шақпақтан өстіріп беретін. Сөйтіп жүрдік енді, солай шығар деп ойладық, дұрыста шығар деп қалыптасып кетті. Бірақ кейін қантқа емін-еркін қол жеткен соң Ақшу жаққа көшіп кеп, қантты мен көп жеп қойдым. Диабет те содан болатын шығар деп ойлаймын бір жағынан. Ал енді әкем Сталинградта басында оны темір жолшы деп алмаған, бұрын деп. 42 жылы ма соғысқа алып кетті. Барды жараланып, 6 рет жараланды, бір бүйрегінен алып тастады. Содан келді инвалид болып. Ал енді мен есейген кезде біз туғаннан кейін сол қазір нешесін 4-5 жастамыз. Соны медальдарын таққанын көрген жоқпын әкемнің. Бір 6-7 медалі болатын. Сталинградты қорғаған, ананы бүйткен, мә ойнаңдар деп бізге тағып беретін. Құмға тастаймыз Матайда. Тағып біраз жүрдік, тастадық, содан жоғалып қалды сол медальдар. Әкем сол медальдарды тағып бір көшеге шыққан, басқалар сияқты. Бір жерге барып, мен ветеранмын, соғыстың, сөйттім, бүйттім деп мақтанғанын көрген жоқпын. Айтпайтын соғысты. Енді қазақты айдап апарып салды ғой шын мәнінде. Москваны қорғап неміз бар біздің. Сталин мен Гитлер соғысты. Екі жауыз апарды басқа халықтарды айдап салды. Қазір де мінекей Украинаға буряттарды алып жатыр. Бармасаң соттайды, дезертир дейді. Қорыққаннан барады. Сол Москваға жан ашып тұр дейсің ба, қорғайын деп. Қазақтарды апарып қырдан, Бауыржан Момышұлы басқалар батыр болайын деп барған жоқ олар. Амал жоқ, сотталатын болған соң әскерге алды, қорыққаннан барды. Болмаса семьяңды репрессиялайды. Әлі молда қалба менің туысым. Мысалы кім? Мәншік Мәмбетова. Өлейін деп барды дейсің ба, орысты қорғап. Қай жақсылығын көріпті орыстың? Геноцидін ба? 16 жылға, 32 жылға. Сол үшін орысты қорғауға барған жоқ. Әке-шешесін репрессия жасап екеуінің де. Басқа семьяларына тиісіп, қудалап. Қырғызға қашып, ауғанға қашып. Сол тиіспесін қалған семьямызға, туыстарыма деп, өздері соғысқа сұранып барып, құрбан болды ғой. Құрбан емес кетті. Хасен аға, сіздің осы бір өмірде қатты қорыққан сәттеріңіз болды ма? Қорыққан? Жоқ.
Ондайды білмеймін. Бір рет бір машина қуалаған. Сөйтсем қалжыңдап жүр екен ғой, жездеміз кетіп қалған. Сол мектептен қайтып келе жатқанбыз. Өзеннің ар жағында жазық жер болатын. Сөйтсем машина түсіп алып, жеңіл машина. Брезент жабатын бар ғой, газик дей ма? Қуалай бүйтіп. Баласы ғой өзі. Иә, 4-5 класс оқып жүрген кезім ғой. Жынды ма мынау? Не істейін деп жүрдім. Сонда сескенгенім бар. Ал қалғанда мен бейтке де қона беретінмін. Жанынан өте беретінмін, түнделетіп жүріп, мысалы студент болып жүрген кезде, Сағабеннен түсіп қалам, Алматыдан келе жатып. Сол 15 шақырымдай жер Қызылту. Соған түнгі сағат 2-лерде түсем де, жаяу кете берем. Сағабеннен Қызылтуға? Қызылтуға жаяу түнде сағат 2-де жүгім бар тағы да өзімнің. Сондай кездер болды. Далаға жатып, мысалы автовокзалға кіргізбейді, Жансүгірді. Ол шетте болады. Жусанның арасына барып, ұйықтай беретін чемоданды басыма жастап. Енді олай сескенесің, сақ жатасың бұлай. Бірақ енді мен қорқып өзім бір жерге бармай қою, тағы нетпеу деген болған жоқ ондай. Нар тәуекелдің адамы ғой мен. Сатқындықты көп көрдіңіз ба? Көріп жүрміз, әсіресе кейінгі кезде мынау қоғамдық ұйымдар. Өзіңіздің жеке басыңызда сатқындықтар? КГБ ұстаған кезде, иә, сол кезде айтпайтын нәрсені, сонан кейін айтып қойған Төлеген Мұхамеджанов деген композитор сымақ бар ғой, сол. Мысалы, тергеуші сұрамаған нәрселерді айтып, консерваториядан сабақтан келе жатқанымызда ұлтшылдығын көріп пен дейді ғой. Сондай бір сұрақ қойған ғой. Сонда бір қазақ қыз орыс жігітпен тұр еді, стадионда тұрғанбыз аялдамада. Сол Қасен барды пышағын суырып портфелден, неғып басқа ұлтпен тұрсың сен, қарның жарам деп пышағын көрсетті. Сонда мен жаман адам екенін білгем Қасеннің деп тергеушіге 77 жылы жазып берді. Ал сіз үйтіп бепедіңіз? Үйттім, рас. Бірақ соны енді оны тергеуші білмейді ғой, мен стадионда не болғанын. Ол жаңа жатақханада не айтты, қандай сөздер айтты, сол мынау енді сол сұрамаған нәрсеге шейін айтып беріп, кейіннен сол өсті ғой. Сондайлар өсті. КГБ-ның агенті болған, сатқын болған, сондайлар интернат. Әлі солар отыр. Сіз өзіңізді сатқан адамдарды кешіре алдыңыз ба? Кешірсе мұнан айтпас едім ғой. Мен әлі айтып отырмасын. Және газетке де жазғам Айқапқа. Ана Шажабаев деген шайтан, жаңа мен Завет институтта 77 жыл түнде листовка бергенімде, барып студсоветті ертіп алып, үшеуі кеп қуып мені КГБ-ға тапсырған. Сол әкім болып отыр, фабричный де ма? Ұзынағашта қаншама жыл зам әкім болды деп естіп жатырмын. Соларды айтам, халық шешсін оны. Мен барып онымен төбелесіп келе алмаймын ғой. Сатқын болған, мен сол КГБ-ға сатқан, ұстап берген, соларды ақпарат бетінде айтып жүрмін. Менің кек алуым осы. Басқаға төбелесіп жүрем ба, жеке-жеке әрқайсымен. Қайтем аласың. Халықтың өзі көріп бетіне түкіріп жатыр. Жаңағы Алиядинов деген Қазалының жігіт екен, Ерболат па аты. Соның інісі кейін азатқа кіріпті да, ағасының солай мені ұстап бергенін, ұрғанын ұстаған кезде студсовет болып, Заветте. Соны айтып, ағасымен аразасып кеттім деп, сөйтіп бір мақала жазған екен. Сол оларды сөйтіп өз туысқандарының алдын бетіне түкіріп, сол кек алғаным менің. Шындықты айттым, болды, істеген істерін. Музыка неше түрге бөлінеді? Опера бар, мюзикл бар, вальс бар. Көп қой, жанрлар көп. Жанр көп өте. Сіз өзіңіздің өміріңізді қандай жанрға жатсар едіңіз? Мен симфониямын ғой. Симфония көп бөлімнен тұрады, көбінесе 4 бөлімнен тұрады. Көбінесе. Әр өзінің несі бар, әр бөлімнің атқаратын міндеті бар. Бірінші бөлім әсіресе күрделі, санатный форма дейді онда. Кіріспе болады, одан кейін бас партия болады, главный партия. Побочный дейді, қосалқы партия. Ортасында жалғастыратын партия. Сол сияқты бірінші бөлім күрделі өте. Екінші бөлім енді, әр түрлі енді, бір кейде түрлі вариация болады. 3 бөлімді болады, 3 бөлім болғанда басқа 3 бөлім, бастағыдай экспозиция сияқты емес бірінші бөлімде. Финал болады соңында.
Сондықтан енді өмірім күрделі болды ғой. Сондықтан мен симфония шығардым. Композиторлардан Нұрғиса Тілендиевпен былай таныстығыңыз, қарым-қатынасыңыз қандай болды? Енді мен аса адамға барып нете бермеймін өзім. Араласа бермейсіз? Көп өзім араласа бермеймін, өте қажет болмаса. Бірақ Нұрғисаға Жолан Дәстен әкесі қайтыс болды, Дастан аға Ақшиге көшіп келген Семей жақтан. Сол жерде мен түрмеден келдім желтоқсанда. Сонда Жолан Дәстен айтты, мен түрмеден келісімен нетті ол. Барып қайтайық, аға сағынды деп мені алып Ақшиге барып, рак болып ауырып жатыр екен. Кім? Асқазаны. Жолан Дәстеннің әкесі Дастан аға. Содан барып амандастық, былай арықтап кеткен, 77-ге келді, жасы 2-3 жыл ауырған. Одан кейін бір жарты ай өткенде Жолан Дәстен айтты, звондады. Ол телевидениеде бас редактор, музыка редакциясынан. Мен сол жерден сотталдым ғой. Және бұрыннан 26 жылдан бері Жоланмен дос болғам. Кейіннен тіпті туыс болып кеттік. Иә. Жан досым болды. Бірінші досым менің қазір сол деп айтадым. Екінші досым мына 10 шақты әнімді айтқан Жұмат Махамбетов. Қалғандар енді араластық, творчество бойынша, бірақ аса семьямен көп араласқан жоқпыз басқа адамдармен. Сол Нұрғисаға сол неге келді, ертеңіне қайтыс болғаннан кейін Дастанға коллективтер Алматыдан жерлеуге келді, Жоланның достары. Сол кезде әртүрлі музыкалық нелер, мекемелерден. Сол Нұрғиса аға да келді, содан етіп өттім, жерлеп берген соң тамақ беріп. Март айы, наурыз айы жаңбыр қар аралас жауып тұр. Жатырдың астында. Кішкентай ауылдың үйі ғой. Өте қарапайым болады. Жолан Дәстеновті мен сияқты дүние мүлікке қызықпайтын онша. Бұл дүниеге. Музыкамызбен өзіміздің. Сонда мен бұлай етіп алып жүргенде маған Нұрғисаға осы жігіт көзіме түсе берді менің. Кім білді? Жымыйдым да өтіп кеттім. Естуім бар, мінезі шатақ. Бірдеңе жақындасам, бірдеңе айтып қойсам, мен де қайтарып тастаймын. Менің де мінезім шатақ. Сен онша жақындай қоймайын деп ойладым. Солай осы жігіт көзіме түсе берді. Сөйтіп неткен, күлдім да қойдым. Танысқан жоқпын. Кейін Жұмат Махамбетов менің бір әнімді айтам деп, 2 айдан кейін ба, қазағымның әндері деген. Соны отырар сазына етіп, оркестр дайын тұрған бұрыннан, сотталмай тұрып жазып қойған. Соны апарайық деп. Сонда бардық, сол Нұрғисаға. Сонда бардық, әнді бердім, жарайды қойып қой. Кел араға шейік деді, жоқ ішпеймін дедім. Сіз соғыста, енді мінезі шатақ айттым ғой жаңа. Деп естігем, мен де мінезім оңып тұрған жоқ, сөйтіп сөзге келіп қалмай, аса жақындаспай-ақ қояйын деп ойладым. Солай болды. Содан әнді қалдырдым, содан кейін соғыста болған айтып, жараланғанын көрсетіп, снарядтың естиген. Сөйтіп бір сағаттай әңгімелескенбіз. Аса жақындаған жоқ. Қандай адам екен, бұлай сізге қандай әсер қалдырды? Жоқ, енді арқасы бар адам ғой. Көрініп тұр, естуімде бар неше түрлі әңгімелерде түрлі. Сонда істеген, отырар сазында істеген әншілерден, басқа да композиторлардан жастау естігенім бар. Арқасы бар адам, енді өзіндік несі бар, талант қой. Шығармашылығына көз қарасыңыз қандай? Шығармасына оның артықшылығы неде шығармашылығы? Көз қарасылым жақсы. Басында қазақша жазды, таза қазақша. Кейбір әндерін халық қазір ұмытып қалды. Мен әлі есімде, мен бір естігенімде радиодан қағып алатын адаммын, бала кезден солаймын. Әлі сол музыкалар бала кезде құлағымда тұр. Бүкіл опера, симфониялар бәрі жатқа білем. Үйімде 3-4 мың күй табағым бар. Әлі күнге шейін сақтап жүрмін. Бірақ қазір көп тыңдамаймын, өзі шығармаларымнан қол тимей жатыр. Сондай мықты әндер болған. Ұлттық нақышта жазды ғой. Ұлттық нақышта қазақша сөйлеу ана тілімізде. Ұлттық музыкамызды тыңдау, міне бізді ұлт ретінде солар сақтайды. Ұлттық ерекшелігімізді солар көрсетеді. Біз соларды тыңдап, сол тәрбиелену арқылы
біз ұлтымызды сақтап тұрамыз, өзімізді, жерімізді сақтап тұрамыз. Өкінішке орай кейіннен музыкалар кетті, сандырақ музыкалар. Оларды музыка деп те айтуға болмайды, әсіресе қазіргі. Негрлерге еліктейді, Американың негрлеріне тағы басқа. Сөйтіп жаңағы мен оны шайтани зікір деймін, дискотека деймін. Не ғой, елірме деймін, музыка деп айтпаймын. Елірту адамды, тағы басқа. Енді Нұрғисаға рас енді. Кейінгі Алатау деген әндермен та синкопларды қолданып, эстрада. Енді және қазақша да эстрада керек еді. Басқа ұлттың эстрадасын тыңдағанша өзіміздікін жап, сол Нұрғисаға бесеу әсіресе эстрадаға кетіп қалды көп. Нұрғисаға ұстамды болды, бірақ басқа да әндері болды. Күйлері өзінше ғажап. Күйлерін нетпеймін. Мына Ұлы Жүздің өзі мектебі күйлері арқаныкіндей батыстағыдай дамымаған, басқаша жеңілдеу болады. Сондықтан жеңіл әуендер ішінде халық әнін алған, тағы басқа. Сол жағынан мен аса бір ол жерде күрделі шығарма көріп тұрған жоқпын күйлерден. Ал енді әндері дұрыс, жақсы. Анау Махамбет деген несі увертюрасы, ол да тамаша жазылған. Поэма. Иә, біз увертюра деп айта береміз оны. Поэма, Чайковский поэма деп айтпаған мысалы. Увертюра дейді. Сол сияқты. Мен де увертюра дедім, желтоқсан көтеріліс деген. Музыкалық суреттеме дедім. Мысалы, соң тәуелсіздік таңы деген шыға поэма деп айтуға болады, увертюра деп айтамын. Сондықтан ол кісі енді қазақ музыкасында үлкен көп үлес қосты. Шәмші Қалдаяқовпен бірақ анау соны насихаттау керек. Ит жоқ жерде шошқа үреді деп қазір ол кісілердің музыкасы, Садық Кәрімбаевтың музыкасы, әсіресе Сыдық Мұхамеджановтың музыкасы, соларды насихаттамаған соң орнына қай-қайдағы шетелдің негірше айтатын анау бірдеңелерін қазір насихаттап ұлтымызды бұзып жатыр. Шын мәнінде санасына, рухани жаңағы музыкалық несіне диверсия жүріп жатыр. Оны жаздым, айттым, оған қарап жатқан билік жоқ. Иә. Мынау Қытайдың 2,5 мың жыл бұрын жазған трактатын оқыдым мен. Сонда ол кезден 7 патшалық болды, кейін қосты кім Шихуанди Цин империясын құрды. Цин империясын құрып, алғашқы рет басын қосты ғой. 221 жылы біздің жыл санауға шейін. Оның алдында 7 емес 40 патшалыққа бөлініп жатқан. Мен сол кезде жазған трактаттар айтады. Біз қай мемлекеттің дейді, іштен іріп, азғында бұзылатынын ана музыкаларына қарап білеміз дейді. Көрдіңіз бе? Тағы да айтады, музыкасы бұзылды ма, халқы да бұзылды деген, ниеті бұзылды. Ой, психологиясы бұзылды, ойлау жүйесі бұзылды деп. Оның мен тағы бір сол трактатта айтылады. Мынау үлкен ойлы философиялық, жаңағы симфония опера ғой. Сондай музыкаға тыңдап тәрбиеленген адамдарды билікке жолатуға болмайды дейді. Оны тыңдамаған адам бір жақты кетіп қалады, материалдық дүниеге ғана кетіп қалады да, елді жұтатады дейді. Ол өзі рухани жұтаң, инвалид адам. Елді де жұтатып, құртып, кедейлентіп, тонап бітеді дейді. Міне. Тек қана ойлы музыка, философиялық, сол музыкаға дамытады, соларды ғана жаңағы билікке өсіруге болады. Басқа ондай тәрбиелі алмағандар қойға болмайды дейді. Шәмшімен бұлай жолыңыз түйіскен кез болды. Сондықтан біздің саясатымыздың да жүрмей жатқаны содан шығар деп ойлаймын. Жаңа Қытай трактаты қандай. Жартылай мүгедек адамдарымыз саясатпен айналысам дейді, бірдеңе халыққа көсем сөз айтам дейді, өздері мүгедек. Сондықтан шығар әуесқой тиіп қашып қана саясатпен айналысады. Мен сияқты жаңағыдай 3 рет совет кезінде түрмеге барып, 35 жыл тағды мынау Назарбаев режимі қандай қайдамен. Сондайлар аз шығатын сол музыкалық дұрыс тәрбие алмағаннан деп ойлаймын. Енді Шәмші ағамен әрине білеміз, сол 60 жылдардан бастап, 61-62 жылдардан бастап, Қайықта деген әні, соң Бақыт құшағында айтылды, одан кейін ана туралы айтылды. Енді жаңа бір леп болды әрине, сол бір кішкене космополиттен келген леп болды, шын айту керек. Оның алдында да вальстер жазылған. Шәмші ағаның король, вальсті король дейді. Оған дейін де вальстер жазылған. Бекен Жамақаев деген кісі болған.
махаббат вальсін жазған. Оны бір Францияның бір нелерлі естіп, кино түсіргенде сол эфирден естіп алған ғой. Қазақстанда айтылғанда бар несін. Соны алып, фильмдеріне пайдаланып, оны кейін осында Алматыда Жамақаев неден француздың әнін ұрлап алған екен деп, кейін дәлелдеймін деп, ол әбден шаршағаны бәрін білемін. Содан кейін ертіс вальсі деген бар. Сөйтіп бір 4-5 вальсі болды осының. Популярный болған. Сол вальстер дүрілдеп тұрған Шәмші Қалдаяқпа дейінде. Одан кейін Сыдық Мұхамеджанов, оның Екен Жамақаевтардан сәл ілгеріде болған. Ол кісінің әні таза қазақша болатын. Басқа леп бірақ та. Қалғандер сияқты емес. Ана Жамбыл вальсі деген, Жамбыл қаласы. Жамбыл жастарының вальсі деп. Соны әкем Хасанкөл қандай тамаша деп менің атымды атап. Өйткені Хасанкөл деген бар. Жапон, Монғолияның несінде, Манчжурияда. Сол Хасан деп менің атымды соған қойдым деп айтады әкем. Сон әскеріміз жеңген жапондарды Манчжурияда. Хасан. Хасан деген сөз шығыста да бар екен. Хасан деген мына уақытынан бұрын, жасынан бұрын, жасына жетпей өте дамып кеткен бала. Ерте дамыған бала, елгезек дейді ғой. Сондай балаларға Хасан деп ат қояды екен. Ана Рашид ад-Динге тарих жаздырған, Иранды билеп тұрған, Иран Сирияны. Хасан. Ғазан хан дейді ғой, Ғазан. Шыңғыс хан тұқымы. Сол Ғазан, сол жаңағы елгезек, сондай өте дамыған, жасына жетпей бала. Сондай ат екен. Мұқағали айтады ғой, аттап өттім өмірдің қиябелін, енді қазір қауқарсыз құрашуды жия бергім келеді, жия бергім деп жазатыны бар. Осы бір үнемі ашулану, бір адамға қиын емес па, осы бір ашу үстінде жүру? Мен үнемі ашу үстінде жүрмеймін. Мен музыкадан арылған емеспін. Ешқашан ажыраған емеспін. Мен үкіметпен ғана алысып, бүкіл өмірімді солармен шәуілдесіп өткізген жоқпын, Құдайға шүкір. Мен музыка жазуды да, мына 20-шы жылдан тарихты зерттеп, жаңағы мақалалар жаздым ғой, сол үшін соттады ғой 77 жыл мені. 20 мақала жазып, орыстардың өз еркімен қосылды Қазақстан, Ресейге деген, тағы басқа тарихтардың өтірік екенін дәлелдегенім үшін мені 77 жылы соттады. КГБ-ға жаңа ұстап беріп, жаңа Шажабаевтар. Сондықтан мен ол жерде жарайды енді, саясат болсын. Бірақ музыканы тоқтатқан жоқпын мен. Соны жас қазақ ұйымын құрам деп жүріп, 70 жылдан бастап. Өзім жаңа Чайковскийді әскерден алып кеткеннен қайта келіп бітірдім, консерваторияға дайындалдым. Ал қазір шығармаларыңыз мысалы қаншалықты орындалып жатыр? Мысалы бізде Астанада осы білесіз ғой, опера және балет театры ашылды. Бірақ та бір жаңа симфониялар, жаңа опералар, либреттолар жазылып жатқан жоқ. Ол жағын мен де естімедім. Бірақ мынау кімге айтқан, мынау осындағы опера театрының директорында бірталай жыл Қуаныш Оразғалиев менің әскерден келгеннен кейін солармен оқыдым, сол курста. Бір партада отырып бітірдік. Сол директор болды. Соған айтқан мен. Ана Манон Лесконы қойсаңдар ешкімнің, Пучинидің. Деп, ой, оның ақша керек, смета керек деп. Соны Астана несі осында келген кезде, операцияда гастролі. Сонда Манон Лесконы семьямен, бала-шағамен әнімді артып алып барып тыңдадық. Мен бәрін жатқа білемін, үйде тұр оларды, күй табақтар бәрі. Бірақ опера театрында мен студент кезден сол 14 жасымда келдім ғой. Әкем айтты, сен қыздар кетті, сен ұлдың үлкенсің, 8 класс бітірдің, сен оны механиканың оқуына беремін, сыпытуға. Сол Назарбаевпен бірдей менде сыпыту бітіріп шыққанда. Президент болып көтермедіңіз? Иә, президент болып көтермедік. Алаяқ болып. Содан мен енді етпедім, енді 2-ші класстан әпкелеріме сатып берген гармошка. Сұрағасың, интернетте гармон бар екен, бізге де алып берші папа деген соң. Әкем алып берген әйтеуір. Ол кезде мал бар, малдамыз. Содан қыздар емес, маған Елімайды үйретті, Күләш пен Роза әпкем. Бір қолында саусақпен бай. Соны үйреттім, кейін мына жағын былай деді, сол өзім алып кеттім. 2 айдың ішінде заулатып, кәдімгідей махаббат вальсінде, басқасында. Жаңағы Садық Кәрімбаевты айта кетейін дегенім, соғыстың жазған музыкасын жастардай сырқайтын,
жасамысты айтатын. Бәріне ортақ болатын. Өйткені қазақтың нақыш бар. Және мынау вальс деген жаңадан жанр ғой келген. Сол кезде Садық Кәрімбаевтың музыкасында әсіресе вальс. Сіз жақсы көретін композиторыңыз кім? Садық Кәрімбаев. Бәрін жақсы көремін. Бірақ ішінде жаңағы рөлдері ерекше болды да, бір дейміз ширек ғасыр бойы халықты әнмен етіп жаңағындай суарып, шөлін қандырып тұрған адамдар болды. Қалдаяқов та солай болды, бірақ соңғы әндері жеңілдеу кетті. Арыс жағасында деймі, тыңдағым келмейді. Аллергия болады екен кейде. Хасен аға, бұлай нені сағынасыз қазір? Бар ма сондай сезім? Мен ауылда бала кезде жалаң аяқ жүрген жерлерімді сағынам. Табиғатты сағынам. Тыныштықты сағынам сол кездегі. Мұны Алматыға 65 жылы оқуға келдім ғой. Содан 72-де әскері бар, үйтіп 72-де аяқтап ауылға бардым. Бірақ аудан орталығында тұрдым. Сарқанда, Жансүгіровте жұмыс істедім. Қайтадан Алматыға келдім, композитор бөліміне түсіп. Содан осы жақтамыз мінекей. Бірақ Алматы түсіме кірмейді. Алматы түсіме кірмейді. Бұрын әге студент кезде ауылға барғанда бір мейрам бірдеңе болады ғой. Каникул дейміз бе, кішкене бір, 2-3 күн. Соның өзінде ауылға кетіп қалады. Алматыда қайда барасың? Не істейсің? Жатақханада бос қалады ол кезде. Содан ба, енді соң ба ауылға барасың, Алматыға барсам деп жазда нетесінде сағынасың Алматы. Қазір жоқ, түсіме де кірмейді. Барлық ойым, қиялым Қарасуда. Ана Ақсуға баратын жол, сол далада. Тіпті ауданында барғым келмейді анау. Сол шіркін-ай, сол жаққа барып тұрсам ау деймін. Бірақ маса бар ғой. Масахана жасап тұруға болады. Осыдан 15 жыл бұрын пенсияға шығарда Назарбаевқа хат жазғам. Біз болдық, енді айтатынымызды айттық Алматыда. Енді ауылға барғанымыз дұрыс қой. Басқа жастар келе жатыр, солар айтсын еді. Біздің айтатынымыздан оқып алар, тәжірибе алар. Біз енді ауылға қайтқанымыз дұрыс. Атақ алғандар, әсіресе докторлар, академиктер. Халқымыздың ортасына баруымыз керек қой. Ең болмаса бір арызын дұрыстап жазып берейік. Мынандай бірін-бір талаған заманда араша болайық, халқымыздың ортасында жүргеніміз дұрыс. Мен бастап кеттім келеді, маған бір 4-5 гектар жер арендаға берді. Бермей отыр, әлі бермей отыр. Сонымен Қалматта қамалып отырым. Мына қаптаған, құжынаған машина, мынау биік-биік үйлер. Дала көрінбейді, мен алысқа қараған жақсы көрем ғой. Мынау түрмеде отырған сияқты мен. Алматыда, қалада. Қазір қашып кеткім келеді. Қайда барам? Біреудің жеріне барам ба, барам? Кім кіргізеді мен? Әпкем бар анау Сарқан жақта, еңбекте. Ол жерге барғанда жиендерім айтады ғой, ертең, өзімізге жетпей жатыр, 12 баламыз семьяда дейді. Соғықта мен ұлтарақтай жер бұйырмады маған. Қазақстан тәуелсіздігі үшін 3 рет совет кезінде түрме көрген маған бір қарыс жер бұйырмай отыр арендаға. Мені Алматыға қоймаңдар деймін. Содан дәстен Тілес Қажығалиев жатыр ғой Кеңсайда. Бірақ мен барғым келмейді ол жерге. Анау Сарқанның бойында төбе бар. Анам сол жақта, інім сол жақта 32 жасында қайтыс болған авариядан. Мен ана Сарқанның бойындағы төбеге қойыңдар. Сарқатқа кіре берістегі оң жақтағы төбені айтасыз? Иә, сол жақта жоқ, одан ар жағында жатыр. Арғындардың бейт, жоқ, мына жағында жатыр. Мені тіпті ол жаққа да апармай қойыңдар. Шаң малай дейтін жер екен өзі. Мұны ашық далада жалғыз үй, әпкем тұрады. Жаңағы балалары мал қарайды, 83 жаста әпкем. Соны жездем қайтыс болған төбеде жатыр. Мына жағы Сарқанның аңғары. Қысы жазы ол жақта қоға болады, жасыл болып тұрады. Сол жер табиғаты маған ұнайды. Сол жақта аңсай берем. Мына тау маған онша жер емес сияқты мысалы. Бір күн, 2 күннен кейін бұл да маған бір қоршауда қалған сияқты. Сол жаққа жатсам деп армандаймын. Өсиетті айтам, сол жаққа қойыңдар мен. Ашық аспанның астында далада жатайын. Өзім сол
ойлағанда жеріме қойсаңдар, мен ризамын. Бұлай өзіңіз өмір сапарында талай дүниелер басыңыздан өтті. Бұлай бала тәрбиесіне қаншалықты мән бере алдыңыз? Мен бала тәрбиесін саяси сотталып жүрсем, күндіз түні жаңағыдай мақала жазсам, тарих туралы зерттеп жаңағы үкіметтің нелерін әшкерелеп, өтірік айтқан, өтірік тарихын әшкерелеп, Мәскеудің, одан кейін Қазақстанның билігінің Мәскеуден қалған. Бала тәрбиесіне соқтан аса бір көңіл бөлдім деп айта алмаймын. Бірақ балаларым бәрі музыкаға бейім болды. Өйткені анасы да, осы айтым ғой, Чайковскийге түскенде таныстық. Екеуміз де Ақсудан болсақ та танымайды екенбіз. Ол адам Сарқанда оқыпты да, интернетте. Қобызшы мұғалім болды. Қобыздан сол сабақ беріп пенсияға шықты. Соғықтан үлкен қызым Үміт фортепианода оқыды. Бітірді. Бірақ кейін тұрмысқа шығып кетті де сол. Болмай қалды. Фортепиано жабылды мектептер музыкалық. 92-93 жылдар. 94-те. Соғықтан бұғалтырлық оқып бітірді. Ұлым Наурызбай, ол да баяннан бітірді. Баяннан. Бірақ баянист болмады. 5-ке бітіріп алды да. Тарихшы болып кетті. Казгуды бітірді. Тарих факультетін. Кіші қызым Айжанай. Бәрі музыкальный ғой. Бәрі өлең айтады, бәрі. Аспапта ойнайды. Домбырада өзі үйреніп алды кейін. Ол филолог, қазақ тілі маманы. Казгуды бітірді. Мені Агудың магистратурасын бітірді. Сөйтіп жаңағы кітапшы жазып, қос сөздер туралы қазақтың. Қазіргі және көне қос сөздерді салыстырып. Сондай мамандар. Сондықтан мен білім жағынан ғана тәрбиелеймін. Қалғанын мен балаларым дұрыс жүрді деп ойлаймын бәрі. Бұзық болған жоқ. Оқумен айналысты. Шыққан ештеңе ұшыраған жоқ бәрі. Енді тұрмысқа шыққан қыздардың жағдай болады енді. Бірақ ол қорғап отырам әрқашан оларды, балаларымды. Менен қорықпайды балаларым. Тек қана былай сөйлесеміз дос сияқты. Шешесінен қорқады. Сізден қорқып. Мен үкіметке ғана қылмысын, халыққа істеген қиянатын айтқанда билікке ғана қарсы айғайлаймын ғой. Жалпы балаларыма да айғайлаймын. Отбасында өте жұмсақсыз ғой. Жоқ. Саясы сөз бұнда не деді, жай өмірде де намысыма тимесе біреу, әдейі. Егер білмей қателік істеп тұрса, онда жарайды. Ал егер қыртылдатып, тиіспек болып, пошолына дейін, тұмсықтан бір ауырамайпсы. Сондықтан мен басымнан асырмаймын, намысыма тиіскізбеймін. Сіз енді бұлай түрмені де көрдіңіз, жаңа жындыхананы көрдіңіз, бір алысқан, тартысқан замандар басыңыздан өтті. Қазір бұлай 80-ге бет алған жақсы жасыңыз бар. Бұлай өмір деген не бір? Осыған бір тұжырым жасап көресіз ба? Мен түсінбедім. Егер бір жаратушы болса, не үшін жаратты бізді? Жарайды, маған сынақ дейді ғой. Жаратушы бар. Біреу Алла дейді, біреу Тәңір дейді, біреу Құдай дейді. Мен білмеймін, сынақ деген дейді. Сынақ қой біз сізге жіберген. Сынақ біту керек қой бір кезде. Бейнеттің зейнеті болады деуші еді ғой. Мен 74-ке келдім. Қазір үйден көп шыға алмаймын. Аяқ қол бәрі бітті, 30 жыл диабетпін. Ана тамақты жей алмайсың, ана тамақты жей алмайсың. Тағы да басқа сол. Сондықтан ол сынақ қашан бітеді ол? Ал енді соны сынақты өтпей ана дүниеге кетіп қаламыз ба? Бір кішкентай зейнетінде көрмей. Айтып тұрмын ғой, 3-4 гектар жер ала алмай отырмын. Қоян ұстап, бие сауғызып, сөйтейін жылқы ұстайын десем. Таза ауа жұтуға зар болып отырмын, қамалып мінекей, Алматыда. Сондықтан білмеймін, мағынасыз бірдеңе сияқты. Рахмет Хасен аға. Жақсы күндерде жолығайық. Өмір емес қой, қорлық қой. Өзіңді өзің өлтіруге тағы болмайды. Ұят.